$7 billion US of investments in over 1,700 registered companies. An independent controller, which is one of the Big Four audit companies, recorded the results of the activities of the Astana International Financial Center. 7 миллиард доллар инвестиция тартылып, 1700-ден астам компания тіркелді. Елдегі Астана халықаралық қаржы орталығының 2016-2021 жылдардағы қызметінің қорытындысын аудиторлық компаниялардың үлкен төрттігіне кіретін тәуелсіз бақылаушы тіркеді. Сарапшылардың есебінше, қаржы орталығының бюджеттік өтінімі жылдан жылға қысқарып келеді. Мәселен, биыл оның көлемі былтырғыдан 15.5%-ке азайған. Халықаралық орталықтың қатысушылары төлейтін салықтардың мөлшері керісінше өскені байқалады. Тек осы жылдың 10 айында оның көлемі 17 миллиард теңгеден асты. Бұл ретте сарапшылардың болжамы бойынша 2022 жылдың соңына дейін ол тағы ұлғайып 20 миллиард теңгеге жетеді. Бұл соңғы 2 жылда орталыққа мемлекеттік бюджеттен бөлінген қаражат көлемін толық жабуға жеткілікті. Осы уақытта Астана халықаралық орталығының сот жүйесі де көпке танылып үлгерді. Сот пен халықаралық төрелік орталығы бүгінге дейін 1400-ден астам шешім шығарған. Жалпы қаржы орталығы 2025 жылға дейінгі даму жоспарын толықтай орындады. Performance indicators set in the development strategy until 2025.